бүгінгі форумға қатысушы студенттер және ұстаздар. Мен агробиология және фитосанитария факультетінің бірінші курс студенті Альмаханова Сара. Ғылыми жетекшім Төлебаева Шолпан Апсейітовна. Бүгінгі баяндамам тақырыбы Олжас Сүлейменовтің шығармашындағы ақындық өнер мен өнердің ұштастығы. Олжас Сүлейменов маңызды әртеңдесі жоқ құбылыс. Оның поэзиясы сөз қадірін білетіндер мен сөз зергерлеріне сонымен қатар қарапайым оқырмандарға орыс тілі арқылы қазақ халқының болмысын ашып көрсетуге мүмкіндік туғызды. Сүлейменовтың ақынының сөздерін оқығанда ойшыл Жебран Халилдің сөздері еске түседі. Поэзия күлімсіреудің нақты көрінісі. Ол көз жасты құрғатушы белгі. Адам болмысында тіршілік ететін рух, қуысы жүрек, шарабы махаббат деген. Мәңгілік тақырып суреткер мен уақыт еш уақытта ақынның назарынан тыс қалмаған және оның бар шығармашылығының қақ ортасынан қызыл жолақ болып қиып жатқан өзекті тақырып. Сүлейменовтың поэзиясы шет-шегіне дейін қайнаған күш, қуатқа толы сауыт, кейде алуан түсті әлемнің сезімдер мен олардың толық бейнесін беру үшін де ақынға өлең формасының шеңбері тарлық етеді. Сүлейменов халықтардың арасындағы мәдениетті зерттеу түбірінде де өзінің туындыларында қосып зерттеген болатын. Кейбір сөздерінде мен өз елімді және оның халқын олардың беріктілігі мен төзімділігі үшін сүйемін. Бірақ мен ешқашан бір елді екінші елге айдап салушы ұлтжандыларды сүйе де алмас едім, түсіне де алмас едім деген. Сүлейменовтің шығармашылық тағдарына ойша көз жүгірткен сайын оның терең бойлаған ойларды қамту керек екендігін түсіне білеміз. Және Джалал ад-Дин Руми былай деген: теңіздің барлық суын ішіп тауысу мүмкін емес, бірақ шөлін қанғанша ішуіңе болады. Дәл осы сөз Олжас ақын туралы айтылғандай. Ақын табиғатта бар сөздерді іздеп табуға тырысады. Шығармашылық процесс бұл жаратқан еннің көмегімен жасалатын қажетті сөздер бірлігінің топтамасы. Олжастың айтқан сөздерінде әр адамның өз жұлдызы түрпісіп, сол үзілмек, солай тағдыр құрылысы. Халқы әлем қорылдаған тобырдан ғасыр сайын бас көтерер бір кісі деген болатын. Біз жаңаша өлең жазуды Олжас Сүлейменовтен үйренеміз деген көптеген талай ақындардың сөздерін еске түсіруімізге болады. Олжас қазақ ақындарының ішінде шетелдерге көптеп саяхаттаған кісі. Ол Азияда, таяу шығыстағы араб елдерінде, Еуропада, Америкада және тағы басқа елдерінде саяхаттап жүрген кезде көшіп келем, кезіп келем, кезіп келем, шымшытырық жолдарымен деп үн қатады екен. Сүлейменовтың туындыларын қазтуған мен шалкиіздің жыраулық екпіні, Асан Қайғы мен қаз дауысты Қазбектің шешендік сарыны, Махамбеттің темірдей тегеурін мен Абайдың данышпандылығымен салыстыруымызға болады. Сүлейменовтың өлеңдері орысша жазылғанмен қазақ халқын ұлттық шығармасы болып табылады. Ақын тарихтың көшкен жұрт, көшкен із емес екенін жақсы түсіне біліп, келешек өткен тарихты қорыту дейді. Өзінің жазған Азия атты туындысында ой пікір туғызған еңбектерінде ақын көне Русь пен даланың қарым қатынасы, екі мәдениеттің қанаттас өрбеген тұтастары туралы көптеген ой толғанысын жеткізген болатын. Сүлейменовтың поэзиясының қуатты қос қанаты бар. Бір қанаты әлем мәдениетімен оның әдебиетіне суарылған, екінші қанаты шығыстың және қазақтың төл поэзиясынан нәр алған. Шығыс поэзиясындағы сырлы саз, қазақ фольклорындағы эпикалық кең құлаш Махамбет өлеңдеріндегі отты леп, Абай поэзиясындағы терең ойдың барлығы Олжас поэзиясына тән дүние. Сүлейменовтың өлеңдерінің тақырыптық аумағы өте кең. Біресе жеке адам көңіл күйі, біресе бүкіл ел өмірі, немесе ел жер тарихына үңілу, тіпті жер шарының бар түкпіріне көз сала білу. Осының бәрі ақын туындыларына ел жер жағынан да уақыт жағынан да шекара қоюға келмейтінін дәлелдейді. Рахмет.